Президент сайлау күні Алматының 1 028 966 тұрғыны дауыс беруге құқылы. Қаладағы 8 ауданның әкімшілігі берген сайлаушылардың нақты тізімі осындай. Бұл тізімдер қаладағы 513 учаскелік комиссияның мүшелеріне нақтырақ айтқанда сайлау учаскесінің төрағасы немесе хатшысына табысталып, сол аймаққа қарасты арнайы сейфтерге салынды. Еске сала кетейік, дауыс берушілерге ыңғайлы болу үшін әрбір учаскедегі адам саны 3000-нан аспайды. Сондай-ақ алматылықтар өзінің тізімде бар жоғын анықтау үшін учаскелік комиссияға барып білуіне болады. Ал қандай да бір себептермен бұл тізімде сіздің аты жөніңіз болмай шықса, тұрақты мекен жайыңызды растайтын анықтама бойынша тізімге қосуға болады, дейді қалалық сайлау комиссиясының мүшелері. Мұнымен қатар дауыс берушілерге ыңғайлы болу үшін арнайы колл-орталықтар жұмыс істейді. 15-ші сәуірден бастап, әрбір сайлаушы өзін сол тізімнен көріп, тауып, тексеріп, білуге болады. Сонымен қатар, Алматы қаласында қазір арнайы сайлаушыларға жасалған, Алматы қаласының әкімінің сайтында форма орналастырған жеке басын куәландыратын құжаттың ИИН номер арқылы өзінің учаскесін, өзінің учаскенің адресін көріп, білуге болады.